Өңірде коронавируспен күрес жолында науқастарды аман алып қалып, өздері жан тәсілім еткен бірнеше дәрігер бар. Олардың ерен еңбегі ұмытылмақ емес. Осы ретте Атырау облысының әкімі Махамбет Досмұхамбетов марқұм болған 4 медицина қызметкерінің туыстарына мемлекеттік награда табыстады. Ақ халатты абзал жандардың ерліктерін ұлықтауға Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев пәрмен берген. Сонымен облыстық нөмірі 2-ші ауруханасының инфекционист дәрігері Жұмабек Дәулетов және Атырау облысы ауруханасының рентгенолог дәрігері Султанғалиев және Атырау облыстық кардиологиялық орталығының хатшысы Папузина Елена құрмет орденімен облыстық жедел жәрдем станциясының фельдшері Алмагүл Демесінова 3-ші дәрежелі барыс орденімен наградталды. Сондай қызметтік борышын абыроймен атқарып жүрген дәрігерлер де елеусіз қалмады. Өңір басшысы мылтықсыз майданның алғы шебінде жүргендерге зор алғысын білдірді. Енді барлығымызды осы қиындықты женіп шығына бар күш қуатымызды саламыз деп айтамыз. Енді осы қиындықта бір халық, бір қоғам болып, міндетті тұрып, еңсеріп шығатынына сенемін.